Хей, бәріңе сәлем, достар! Бұл сендермен Нұрбір, короче, Нұрасыл, достар. Мен дейтін бүгін не істеймін, достар? Конечно, мен бүгін выживать ететін боламын, достар, иә, выживать ететін боламын, достар. Ал онда біз кеттік, бастаймыз, иә, достар. Мен осындай бонусын сундук қосқан болатынмын. Енді қазір осыдан заттар аламыз. Так, все, болды, достар. Бізге тек қана осылар нормально келе береді. Енді дейтін мынаны сындырып тастаймыз, достар. Так, опана, опана, опана и опана, опана. Все, болды, достар. Факелді олардың да сындырдық. Бізге аз да болсын көмек болады, достар, бұл. Және де, достар, міне, қандай генераторды кішкене естіп алдым, жақсы пайда болдым. Себебі дейтін осы жерлерде мен үйімді құрастырамын. Және де ана жерлерде лава бар екен. Маған дейтін как раз жер екен, достар, бұл дейтін. Сондықтан маған прям әдемі келді, достар. Сондықтан дейтін лайк басып, комментарий жазып, подписка жасап кетіңіздер, достар. Және де активті көтеріп жіберейік. Кеше актив че-то құлап кетті дейтін, достар. Кетті, көтеріп жібереміз. Так, аха, достар, сосын бізге тек қана, иә, не емес, осындай бізге қылыштар да керек. Себебі дейтін қазір мобтарды бәрін өлтіретіндей керек бізге. Так, аха, так, верстак аламыз. Енді дейтін маған қылыш жасап алу керек. Сөйтіп дейтін мына кісілерді кішкене бір бірден өлтіре берсек бола береді, достар. Так, мыналарды да жаймен де бір бірінен өлтіре береміз, достар. Аха, все, кеттік, болды. Мына жақта коровалар жүреді кейбір кезде. Так, аха, осылар бар ғой. Так, все, болды, болды. Енді дейтін, достар, кеттік, кішкене ана жақтарға барамыз. Біз сол жерлерде үйімізді бәрін соғатын боламыз, достар. Так, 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 кеттік, болды. Все, достар. Мен мына жерде не істесем болады? И давай, давай, давай. И соңғысы. Все, достар, мен осы жерлерде короваларды өлтіріп шыққан болатынмын, достар. О, тростник тауып алдым, достар. Қойларды да өлтіріп жүріп, тростниктер тауып алдым, достар. Маған кровать үшін нелер, қойлар керек, достар. Және де нелер дейтін, қойлар тез тез пайда болып жатыр. Так, все, достар, енді мен дейтін кішкене шахта қазуым керекпін. Сондықтан дейтін верстакты аламын да, достар. Так, енді маған лопата керек болады, достар. Так, лопата, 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 лопата. Так, аха, все, опана, опана, опана. Все, все, достар, осы жаймендеп қаза береміз, достар. Так, аха, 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 достар. Так, достар, мен осы жерлерде қазамын да, бірақ түсінбеймін, неге тез қазып тұр. Оказывается, достар, менде дейтін не екен ғой, каменный кирка бар екен ғой. Маған бағана бонусын сундуктан берген екен ғой. Мен оны вообще білмей қалдым, кеттім ғой. Бірақ сонда да, достар, бізге қазір железо табуға тырысу керек, достар. Себебі железо керек те. Так, аха, енді дейтін біздің үй істей беру керек. Себебі дейтін қазір кеш болып кетсе, уже жаман болады. Так, достар, сондықтан дейтін қазір бір жаймендеп сойларын уже құрастыра беру керек. Аха, достар, осылай, осылай құрастыра береміз, достар. Аха, аха, үйіміз дейтін, достар, біздің үлкендеу болады. Себебі дейтін бізге үй үлкен керек. Ладно, мына жерден пока тоқтатайын. Аха, аха, аха. Так, булыжник кетті, достар. Бізге дейтін енді қазір тағы да булыжниктер табу керек, достар. Так, факел бар емес па, да? Міне, дұрыс, факел бар, достар. Ой, факел. Так, аха, все, пока мына жерге қоя тұрамын, достар. Так, осылай, осылай қаза береміз, достар. Так, достар, так, мен мына жерде қазып жатыр едім, достар. Мен мынандай тапқан болатынмын, достар. Себебі қараңыз, ана жерде тек қана аппақ не кетіп қалды. Сондықтан дейтін былай қарай көшейін дегенмін. Көшкен жақсы болды. Себебі дейтін мен железо тапқан болатынмын, достар. Осы железоларды қазір тез тез алып аламыз. Аха, все, енді дейтін былай қойып кетеміз да, до конца қаза береміз, короче, достар. Так, үйге барған железный кирка ма жасап аламыз, достар. Так, сосын барып уже кеш батты. Сондықтан дейтін мен тез тез не істейтін боламын. Так, аха, аха, все, барып үйді жасай берген мынау да. И уже жаман кеш болып кетіп жүреді. Қазір дейтін не, кровать жасап аламын, достар. Так, тез тез кровать жасап алу керек маған, достар. Так, аха, все, осыны мына жерлерге қоямын. Ана жақта эндермен жүр екен уже, достар. Так, все, уже ұйықтай береміз. Қазір азан болады. Бұл таң атты, достар. Мен дейтін міне уже Мына жақта нелер жүр екен, ё-моё? Так, достар, мен дейтін тез шахтаның жаққа кіріп кетейін, достар. Так, аха, мен дейтін уже қарным ашып отыр, достар. Так, бүгін дейтін почти целый день шахтада жүретін шығар. Маған дейтін шахтадан бірдеңе болсын табу керек, достар. Так, уже былай қарай кете беремін. Факел бітіп жатыр, достар, сондықтан былай бара береміз, достар. Так, бірдеңе табу керек бізге, таппаса, жаман болады. Так, былай да қазамыз, былай да барамыз, былай былай жаймендеп қазып кете берейік та, достар. Достар, мен шахтадан шығып бара жатырмын. Себеп дейтін бағана булыжник табып жатырмын, енді жететін шығар деп ойладым. Үйімді соғу керек, өйткені қазір мен дейтін мобтың бәрі өлтіріп кетуі мүмкін. Сондықтан дейтін 45 булыжник жинадым, бола беретін шығар енді. А, шошып кеткенсің ғой, достар, ё. Так, ну ладно, қазір дейтін бізде земля дейтін жетеді, достар. Сонымен строить да, тез тез үйімізді соғып бітіруіміз керек, достар. Так, аха, так, мынаны тез тез несіп тастайық. Все, болды, достар. Так, достар, міне, мен уже осыны істеп болдым, достар. Так, яғни істеп болған болатын, мен астыларын істеймін ба деп тұрмын, достар. Ну ладно, видеоны аяқтаймын, достар. Егер де видео подписка жасап кетіңіздер, достар. Келесі бөлім шығарамын, егер де актив қолдап кетсеңіздер, достар.